Трансэнерго акционерлік қоғамы 1 қыркүйекте борышкерлерден қарыз қайтару үшін акция бастағаны белгілі. Акция шеңберінде бере жақты толық өтегендерге өсімақы кешіріледі. Жеңілдікті пайдаланғандардың бірі Анна Никифорова. С 5 года у нас получается была задолженность. 2005 жылдан бері қарай 70 мың теңге қар жиналып қалған. Акция жүріп жатқан естіп, Трансэнергоға келіп ақшаны есептеттік. Мекеме бізден 35 мың теңге өсімақын алып тастады. Акция арқасында бере жақ ақшаның жарысын ғана төлеп, қарыздан толық құтылдық. 11 жыл қарыздың жиналуына Анна Никифорова пәтерде ұзақ уақыт ешкім тұрмаған, оған қоса қаржы тапшылығын желеу етеді. Акция осындай проблемамен бетпе-бет келген ақтөбеліктер үшін оңтайлы. Тұрғындардың сұрауы бойынша бұл акция тағы бір айға ұзартылып отыр. Борыштарын өтемеген абоненттерге жаңағы сот орындарына жаңа талап қағаздарын жұмыстары жүргізіліп отыр. Осы ағымдағы жылдың бүгінге дейін 1182 материал жіберілді. Енді 40 миллион шамасында қарыз болды. Солардың 739 бойынша сот шешімі біздің пайдамызға шешіліп, оның ішінде 311-і орындалды. Бүкіл борыштан құтылған абоненттер бар. Ал енді қалған нелер бойынша осы мына 42-тің бірінен бастап өсімпұл пеня дейміз ғой, соларды жою туралы бір ай көлемінде акция жүргізіліп отыр. Бұдан бөлек шілде айынан бері қалада Трансэнерго акционерлік қоғамының 4 мобильдік тобы жұмыс жасап жатыр. Бүгінге дейін олар иесі қарыз қайтарудан жалтарған 93 пәтерді жылудан ажыратты. Айман Болатқызы, Жасұлан Жұбай, тәулік.